қазақстан республикасы жазушы баспасының аудио кітап атты жаңа жобасы ұсынып отыр бейімбет майлин шұғаның белгісі әңгімелеген шұлы. біз елден шыққанда күнде сәскелікке жақында жақындап еді ұшпалы сұр бұлттар көшкен керуен секілді тіресіп оңтүстікке қарай жылжып ұшып күннің көзі біртіндеп ашыққа шығып жылы шырайлы нұрын шаша бастады әйткенмен содан соққан самал жел өзінің өткірлігімен жұқа киімнен ызғар өткізіп тоңдырып сентябрь айының жеткендігін жолаушыға еріксіз ойлатарлық еді. Біз екеу едік менің астымды жорда жордақылау тапал торады жүргіштеу ер тоқым ескілеу байлардың малға мінетін тоқымы үстіме қоңған үйімнен сұрап киген шидем күпі тоғымдағы жыртығынан жел өтіп мазамды алып келеді. 30 отыз қырықтардың шамасындағы жер ортасы адам сиректеу сақал мұрты бар қара бұжыр күлімсіреп дөңгеленіп тұрған қара көзді пішініне қарағанда біртүрлі сөйлемпез адам секілді астында қойшылар мінген қарагер бесті. үсті үстіне ұрып отырмаса кейін қалып қала береді жел артымыздан етті. ауылдан он он бес шақырым шықтық елдің жаздай жайлап шаңын шығарып тастаған жайлауын қақ жарып қыбылаға бет қойып келе жатырмыз жанды қарға жоқ бірен саран шалшық сулардың басына ұйлығып отырған топ топ қаздарды көресің елдің жұртында жер жерошақтың араларындағы сүйек саяқтарға, елдің сыртындағы ескі апандардың маңайына тасталған бірен саран өлімтікке он он бестен жиылып қарақұс қарға өгіз шағалалар той тойлап жатыр жүрген сайын жер өнбегендей сол үші қиыры жоқ ел жайлау бітпейтіндей көрінеді бір белеске шықсаң алдыңда екінші белес мен жалықтым мынағыдай емес атқа жортқан соң денем жылынып маңдайымнан тер шығайын деді жолдасымның басында желпек елден шығарда бауын мықтап байлап алған шабан қарагер үсті үстіне ұрғызған соң о да бусанайын деді білем желпегін шешіп алып беліне байлады милығына түскен бөркін жоғарырақ көтеріп қойып қарагерді бір тебініп шәу жіберіп маған қатарласып тым бері бұрыла бермеңіз күн батысқа таман жүрелік иә сіз кейін қалған соң мені алдыңызда, орағы да беремін. Әй, жаман атқыр мынау бір ит екен тіпті жүрмейді деп қамшымен салып салып жіберді менімен қатарласып алған соң қарагердік ашуы біткен тәрізденіп азырақ жадыраңқырап маған қарады мынау алдымыздағы үлкен көл қамсақты ғой осының сол жағына қарай жүрелік анау қай көрінген обаның белесінен тура алдымыздан бір кішкене сүрлеу келеді сол сүрлеумен барып шұғаның белгісінен қара жолды қиып аламыз, деді. әңгіме азыра қой бөлейін де аттың жортысына шайқалып ауырып келе жатқан іште ұмытылғандай болды жол қысқарту үшін жолдасыммен сөйлесуді мен өзім де тілеп келе жатқан едім бірақ бұрын сырлас адам болмаған соң әңгімеге қандай жайының барын анық біле алмай сөз ашпап едім және менің бір әдетім жол жүріп келе жатқанда өзім сөйлегеннен де біреуді сөйлетіп тыңдауды артық көруші едім жолдасым сол әңгімесін бітірсе де тағы да бар деген кісі тәрізді бір түрлі сөз сөйлеуге ыңғайланып тұрды мен әңгімені неден бастарымды білмедім жол жайын әңгімелегенде шоғаның белгісі дегені бар еді одан пәлендей әңгіме туады деп дәмеленбесем де бастауға себеп болсын деп ойлап шоғаның белгісі дегеніңіз не нәрсе тау ма дедім жоқ әншейін бір оба шық деді кейін қалып бара жатқан соң тағы да тебініп қатарласып оғаның белгісін сіз білмейтін шығарсыз ау, деді. Мен қайдан білейін бұл жаққа бірінші рет келуім дедім. Э, сіз білмейтін шығарсыз жассыз ғой уақтында шоғаның әңгімесін бұл өлкенің баласына шейін білетін болып еді ой шіркін өзі де шұға десе шұғыды ғой деді жолдасымның бұл сөзінен мен шұғаға ынтықтым анығын сұрап білгім келді шұғаның әңгімесін айтсаңыз қайтеді жол қысқарсын дедім айтайын айтайын деді қарагерді тағы тебініп қатарласты жалпылдап жайылып келе жатқан етегін жинап тақымына басып ерніндегі насыбайын тастап бір екі түкірініп алып ыңғайланып бұл қызық әңгіме ендеше тыңдаңыз деп сөзді бастап та жіберді бүгінгі шыққан ауылыңызды ерекең ауылы дейді онан ары қарай өзеннің өз бойы жалпағынан ел бір атаның баласы бір жүз елуде екі жүз үй бар қыс қыстау басқа болғанымен жаз көбінесе біргіп отырады мынау алдымызда көрінген қамсақты дейтін көліміз осының маңайы жапырлаған шұрқынды томар августтан бастап осының басы елмен толады әр томарға төрт бес үйден қонып бөлек бөлек отырғандар о дариғаай талай қызықтар өтті ғой бала күнімізде анау көрінген төбенің басында талай асы ойнап едік ол да бір дәуір дәурениә бұл елдің бұл елдің көзгі қарай қонатын жері жаз трымнан ауыз шейін отыратын жайлауымыз бұл көлде шоғаның белгі сатанды. бұрын тарғыл өгіз сойған деушедік. едік үлкен көл маңай толған шорқынды сам ол уақытта жердің берекесі ғандай, өзіміздің ел ғаншама, оның үстіне ту сырдан келіп жаппастарда да кейінгі кезде ғана жаппас келуін қойды ғой біздің беркімбай дейтін жақына ғаларымыз болады бұрын бай ет. болыстыққа таласу демен ақ малын құртып алды осы күні кедей сол беркімбайдың әкесінің нағашысы Жаппас есімбек дейтін болды өзі бай жаппастың Жаппастың алды деуге боларлық беркімбайға арқа сүйеп есімбек сол өгіз сойғаның ең шұрайлы жеріне қонушы еді өзі де жомарт қонақпаз еді елге жағымды болып тұрды малмен басы бірдей құдай тілегін берген бір адам ортаң қолдай төрт ұлы болды шетінен қасқыр сол төрт ұлдың ортасында бұлаңдап өскен чұға деген қызы болды чұға десе чоға. ой шіркіннің өзі де келбеттеді ау аққуба талдырмаш көзі қапқара, сосын үріп ауызға салғандай еді ажары қандай болса ақылы да сондай жеңілдік дегеннің не екенін білген бала емес сөйлеген сөзі жүрген жүрісі қандай бір түрлі паң еді ау шіркін бұл ондай қыз қайда ажары тәуірлеу біреу болса соны көтер алмайтынын да білмейсің ешкіге ұқсап шошаңда көрінгенге бір соқтығып жүрген. Заман бұзылған ғой осы күндегілердің бәрі тапқаны қызды оқыту керек дейді сол шұғалар қатты зорға танушы еді сонда да осы күнгінің оқыған он қызына бергісіз еді ау құдай сана берсін десеңізші ол кезде менің жиырмаға келген кезім еді есімбектің үйіне көп араласып жүрдім менің бір базарбай дейтін інім сол есімбектің қойын бақты өзі бала күнінде епті ақ едібылтыр қа сол баланың арқасында ерте барам, кеш қайтам жаз көбінесе сонда болушы еді чұғаның сонда 16-дағы кезі шығар деймін елдің боз балалары ертелі кеш қылжақтап сол ауылдан шықпайды ептеп сөз салатында болады бозбалалардың хатын таситын менің інім шоға біреуіне де жауап қайтармады бозбалалар кейін байдың қызы болған соң іріленген ғой тәкаппар деуші еді менімен құрдас біздің ауылда кәрім деген бар сол уақытта да өзі есер соқтау еді біз мазақ қыла беретінбіз шұғаға қылжақтайтынның біреуі сол бір күні бір жазған қаты менің қолыма түсті өлең жазған болыпты неменеді еді тәйір соның өлеңі қаладан алып келген боз белбеуім болса да жаман жақсы өз белбеуім көп айдың көрмегелі жүзі болды жүрмісің аман есен көз көргенім деп жазыпты Боз балаға ермек керек мазақ қылу үшін шұғаның қаты бөлеңмен жазып кәрімге тапсырдық кәрім ашып оқығанда төбесі көкке жеткендей болды біздің сонда шұға болып жазған өлеңіміз алаштан асып туған сымбатым базардың пұлы жетпес қымбатым ай арманым бұл жалғанда болмас еді күн болса қоса тұғын саған құдай ой алдай қызық заман екен ауә шоғаның әке шешесінің бір артық жері 16 алтыға келгенше шұғаны күйеуге бермеді осы күні байлар қызы шырылдап жерге түсімен біреудің малын алады ғой Уақытында талай мырзалар айттырды бәріне де нәсіп болмады ат жетер жердегі бай балалары мүлде түңіліп болды есімбек қызының бағын байлады енді бұған тәуір күйеу кездеспейді деп жұрт өсек қылып та жүрді ол әншейін бір сөз ғой құдайдың жазуынан артық не болмақ артынан естідік есімбектің бермеуіндегі мәдісі өзі жас кезінде қалай дейтін құрдасымен серт байласқан болса керек бірімізден ол, бірімізден қыз туса екеуміз құда болайық депті сол сертін күтеді екен ғой қамсақтының басына түсіп азырақ кідіріп ер тоқымызды дұрыстап ерттеп, тағы да жүріп кетті қарагерді бір екі бауырлап алып жолдасым тағы да сөзге кірісті ол кезде заман қандай жер әдемі мал көп жазғы тұрымғы майдың айы бітер бітпесте шала шарпы егін салып жайлауға жетуге асығамыз бір жылы майдың жиырмасы күні жайлауға барып қондық жаңбырдың жауысы да шөптің шығысы да жақса кет боз баланың басы құралған соң ертелігі шасыр салып ойнау ес жаппас есімбектікі қашан келеді етке қашан тоямыз дейміз бір, бір қыз бір барып таңата келіп жатсам ұйықтап қалған екенмін әжем оятады шырағым ау жаппас келіп қонып жатыр базарбаймен көрісіп қарағымды сүйіп келдім дейді Жалмажан жан тұра далаға шықсам сәске түс болып күн ысый бастаған екен. көлдің оң жақ беті жыпырлаған мал қой түйе шоқиып шоқиып жапастың кішкене үйлері тұр көзімді ашып жұма жүгіре жөнелдім мен келсе менен әлдеқашан бұрын жұрт жиналып қалған екен тоқты сойылып қазан асылып қайнап та жатыр есімбектің үлкен үйі лық толған адам қымыз іші байдай, қызды қызды болып жатыр екен мен тегі араладым бір отауда шұға кездесті көрісіп амандасқаннан көзімді адам алмадым да осындай сұлу болады екен ау ақ қудың көгілдіріндей осы әппақ үстіне четін кестелеген ақ көйлік, омырауы неше түрлі ілгектермен безеп тасталған қызыл пілюс зол, басында үкі таққан түлкі беріп, өзі сұлу адамды одан жаман жандырып құбылдырып тұрды маған қарап шуға күлді мезгілімен келіп көрістіңіз ау деді мен не айтарымды білмедім бұрын әзілдесіп сөйлесе беруші едім бұл жерде тілім буылды мынау аттан түсіп жатқан кім деді шұға артыма жалт қарасам екі жігіт аттан түсіп аттарын байлап жатыр екен біреуі орысшалау киінген тани кеттім әбдірахман қой, дедім әбдірахманың кім қазақбайдың баласы иә әлгі мұғалім баласы ма иә иә соның өзі жап жас жігіт екен ғой деп бірер қарады да шоға отауға кіріп кетті мен әбдірахманға мандасы үйге ертіп жүрдім отаудың сықырлауынан шоғаның сығалап бізге қарап тұрғанын білдім сіз білмейсіз ғой деп жолдасым қарагерді шәу жайлап қатарласты е э, сіз білмейсіз ғой бізбен ағайын жасы менімен түйдей құрдас әбдірахман деген болды жасында болыстың үйінде бұзау бағып өсіпті ол бақытта болыстың үйінде ауыл мектебі болатын балалармен араласып жүріп мұғалімнан оқып төрт жылдан соң мектепті бітіріп шапты. әбдірахман өз айтады күндіз қозыменен бұзау бағам кешке келгенімде мұғалім бір шын мұсылман жігіт еді байлардың балаларынан да маған сенің оқығаның керек қой деп түннің бір талайына дейін оқытушы еді ақырында сол мұғалімнің тырысуының арқасында мектепті бітірдім менің мұғалімға өтеп бере алмастай борышым бар деп әбдірахманның әкесі өте кедей болған кісі ауыл мектебінен шыққан соң да әбдірахман малайлықтан құтыла алмады ақырында он екі он шамасы болса керек бай қолынан қашып дуанға барып бір ноғайға жаз қызметке тұрып қыс оқуға кіреді бір екі жылға шейін жаз жалданумен болды берірек келген соң жаз байлар да орысша бала оқытты ақырында әйтеуір мектепті бітіріп шықты әбдірахман мектепті бітіргенде дабысы жер жарды өте зерек болған ғой мұғалімдер де мақтаса керек Дуандағы начальник тілмәш бол деп өтінген екен болмай елге келді нақ сол кезде болыстың қатшысы өліп қатшысыз түрет. әбдірахманға хатшы бол деп жабысты оған да болмады жамантек болысындағы бір байдың мектебіне барып бала оқытты содан бері қыс сонда бала оқытып жаз елде болады сол жылы үннің бас кезінде келіп еді содан бері әбдірахманды көргенім осы маған маған көрспейсің бе деп қалжыңдады әзілдесіп үйге төр алдында қажыбай әңгімені көпіртіп отыр екен бізді көріп жым болды үй ішімен әбдірахман тегіс амандасты бай онша жақсы көрмеген адамның қалпын істеді бұрынғы сөздерін тастай беріп оқығандар анау оқығандар мынау болды деп шатпа мен ғажапта қалдым артынан әбдірахманнан себебін сұрасам өткен жылы бұрынғы қалпымен күзгі астыққа бай киізін сатқанда әбдірахман тілін алатын адамдардың бәріне де алдырмапты әзір асығып екі бағасын алғанша астықтарыңды жиып алған соң шалқайып отырып жарты бағасын аласыңдар деп әбдірахманның тілін алғандар бір талай пайда қылыпты мені ол олжамнан қақты деп байдың тырысып отырғаны болса керек сөздің ретінде әбдірахманға еліңді қыстан шығардың ба бала деді бай шүкір шығардым деді әбдірахман і жарайды жарайды ел қамқор болған соң солай болу керек деп сөзін доғарды түс ауа берген мезгілде ет жеп болып жұрт бет бетіне кетті мен ауылға қайтқанда әбдірахман есімбектікінде қалып қойып еді менің артымнан іле шала келіп беркімбайдың үйіне түсіпті қымыз ішкен адам ұйықтап болған екен екін тәлетінде тұрып далаға шықсам ауылдың сыртындағы белесте ішінде қажыбай ақсақал бар бір талай адам сөйлесіп отыр екен мен де келдім әңгіме әбдірахман турасында екен жақындап келгенімде ақ әбдірахманның өзі шым бұзылған ғой деген қажыбай қарттың саңқылдаған даусы құлағыма сап ете қалды өзі сөзшің адам бірінен соң бірін тізбектеп не бар пәлен әбдірахманның үстіне үйіп жатыр оларды мұсылман деуге болмайды айтатыны құдайға қарсылық сөз Молда мен қазіреттермен, ел бастаған басшылармен қас құдайдың барлығына шак қылады байға мал жиып беріп отырған құдай емес өзіміз дейді құдай сақтасын құдай сақтасын әуелі шын болса осы әлгі қазақты шоқындыратындардан көп ақша алған дейді ғой өзі начальникке мәш болмай болысқа қаш болмай бала оқыту да сол аздыру ниетімен болса керек шалдың сөзіне онша қылас қойып тыңдаған адам көрінбейді жастар бір бөлек әзілдесіп отыр екен мен де соларға қосылдым бәріміздің ермегіміз бір кәрім болды биыл есімбекті қарағымды жайлап қалды деп еді кәрімшұбақ келген шығар деді бір жігіт әй сендер байқадыңдар ма кәрімді көрген соң шоға бір түрлі құбылып кетті деді бір қу бұл екі арада қысты сағынып жүргенде кәрімнің шығарған өлеңі деп бір өлең айтты мінгенім астымдағы күрең дөнен қашады таудан түлкі сүмеңдеген ойымда ш ұйықтасам бар ма менің айырылып қалқам сеннен жүрем деген жұрт күлді кәрім ашуланып кетіп қалды мен тұрып беркімбайдың үйіне бардым әбдірахман шынтақтап домбыра тартып отыр екен жоғары шық деді әзілдесіп отырдық көп ұзамай әңгіме шұғаға көшті әбдірахманның ойын білу үшін мен шұға қалай екен көрдің бе дедім әбдірахман күлімсіреді көрейін деп барып едім көр алмадым деді иә сен атыңды байлап жатқанда отаудың есігінің алдында тұр еді ғой сыртынан көрген көрген бола ма тәйір Ауыз-бауыз сөйлеспеген соң ендеше бүгін алты бақан құрады ауыз ауыз сөйлесем десең сонда бар шын айтасың ба деп әбдірахман басын көтеріп алды есімбектің келіндерімен қалжыңдасып сұрағанымда кешкі алты бақан құрамыз десіп еді деп анығын айттым әй батыреке барайық ендеше деді замандастың тілін кім алмайды мен ертіп бармақ болдым ас су ішіп әбдірахман екеуміз үйден шыққанда елдің алды жатада да бастап еді түн тастай қараңғы Аяңда келе жатырмыз есімбектің ауылының сыртың ыңшың қым қуыт әбдірахман жылдамдай басып менің алдымды орай берді біртіндеп жақындаған сайын асыр салып ойнаған балалардың әзілдесіп ойнап күлген қыз қатындардың айқындала берді Әлдегімнің арт жағымызда сыңқылдап күлген дауыс естілгендей болды әбдірахман иығынан тартып тоқтатып күтуге айналдық қараңдаған екі үш адамның бойы көрінді Қой шығарағы әурлемеші деді біреу қарап қалқажан әй менің мана айтқаным бола қыз күлді жарар болат. Жақындақ балды дауыс таныс айнабайдың қызы есімбек бенен біздің аулымыздың орталығында он шақты керей біз аулының түсінен өткенде қатындардың табырлап жүргені біліні бет. күзипа келет» деп мен күлдім әбдірахманның күзипа десе шама ағайын арасында аз үйлі керей болғанымен айнабай деген бірді бірге соғып екі елдің арасына от салып тұтандырып жүретін бір қызыл көзді пәле ел ішінде айнабайдың істемеген бұзықтығы жоқ анау Ана мұнау адамдар өзінен сескенетін еді қызы күзіпі, сонда 17 жеті жас шамасында шығар деймін орта бойлы қара сұрыау тік қабақ сұстаныңқырап тұратын адам еді айнабай өзі кедей уақытында күйеуге беріп соңғы кезде шел бітіп тәуірленген соң айырғысы келетін ел ішінде көзге түсетін жігіт ол кезде әбдірахман айнабай өзі ат арқасына мініп жүрген соң қызын тәуір жігітке бергісі келіп әбдірахманнан көн. әбдірахманның жайына қараймын қой. Азына мал берсе де өдік» деп айтадымыз, деген сөз шығып жүрді жеңіл ауыз қатындар әбдірахман ауылына келсе күйеу деп мазасын алады жалпы жұрт күзипаны әбдірахман қайсет алады деп өздерінше сөзді біткен кесептейді. сол жылы қыс әбдірахманның әкесі шөп іздеп жүріп айнабайдың үйіне келсе айнабайдың қатыны қос қазыны бұзбастан салып етпен сейлап, ақсыз пұлсыз бір шана шөп беріп жібереді айнабайдың қызының ержеткеніне және дәулетіне қызығып әбдірахманның әкесі құда болуға өте құмарланады бірақ әбдірахман ұнатпайды тіпті сүймеймін сүймеген адамды неғып алам дейді әбдірахманның бұл сырын замандас құрбысынан басқа ешкім сезбейтін еді Әлде қалай бір жерде кездесі қалса күзипа ұялып қызарып тәңірге жазатта қалады Күзіп ипе білген соң әбдірақман жүруге ыңғайланса да мен жібермедім қалжыңдасып барғанды жақсы көрдім Табырласып сөйлескен күйлермен бізге төніп келді де бір келіншек ибай ай көтек мал десек адам екен ғой деді Ода қайлап, четтей бастады маржан бекемісің, бергел, дедім Мұны сүгім, мені таниды қой өзі бар кім екен деді күзипа әбдірахман жүре берді мен олардың жанына бардым анауың кім деді әбдірахман е күйеу екен ғой бізден неге қашты деп маржан бике күле сөйледі күзипа тәлімсіп жеңгесінің құлағына сыбырлап сыңқылдап күлісті аяңдай басып әбдірахманның артынан жеттік бізбен жұмысы жоқ есілдерді алты бақанда. амансыздар ма Дегенен басқа ешнәрсе айтпады күзипа сызылып жеңгесінің артынан жүріп отырды алтыбақанға жақындадық сөйлеген сөз ойнаған ойын қараңдаған адам бәрі де анық көріне бастады нақ біздің келуімізді күткендей екі қыз арқанға сіліп ән салды. Шуға құдашаларың әнді бастады деді маржан Бейке нақ сол минутта шыққан ән шынында шұғадан басқаға лайық емес еді сонда қайтқан ән әлі құлағымда не мұңды дүниеде қыздар мұңды атадан мұңлық болып неге туды атадан мұңлық болып тумас едік бұрынғы ата баба жолын қудық е жас кездегінің бәрі қызық екен ғой әсіресе сол әбдірахманмен бірге ойында болған түн менің әлі күнгі есімнен қалмайды Бөртүрлі көз алдымда елестейді де тұрады біз келгенде ойын жаңа басталған екен шоғалар өлеңдерін тоқтатып арқаннан түсті жай әзілмен көп уақыт оздырдық домбыр алдырып әбдірахман ән салып бейшара жігіт еді ғой ондайда бір түрлі ұстайтын құдіреті бар еді өлеңді түйдектеп соқты. жұрттың бәрі әбдірахманның аузына қарады Жатық балған бірен кемпірлер шапандарын жамылысып келіп өлең тыңдасты ойын күлкінің қызығымен таң атқанын білмей қалдық жұрт бітінде ыдырай бастады маржан бике маған жақындаңқырап сыбырлап қайтпайсыңдар ма деді? жүр қалқажан деп күзипаны ерді бода жөнелді ұсақ түйек балалар шоғаның жеңгесінен басқаның бәрі кетуге айналды Шоға жай сөйлескені болмаса әбдірахманмен онша ежілі ғыжылы бола алмады мен зәйгүлмен сөйлесіп әбдірахманның шоғаға ынтықтығын айттым қайдан білейін оқыған жігіт қой оқығандығына қызықпаса бұрын мұның әкесіндей жігіттерге барған жоқ еді мен қолымнан келгенін аямаймын деп күлді жеңеше қайтамыз ба деді чоға? неге деп әбдірахман жанына жақындады біз қашығырақ отыр едік күбірлесіп сөйлесті оқта текте әбдірахманның жас жүрек деген дауысы естіледі әлден уақытта әбдірахман қош болыңыз деді жалт қарасам шоға үйіне қарай кетіп бара жатыр екен «Тентек жанау, мені тастап бара жатырсың ба деп зәйгүл де тұра жөнелді әбдірахман ойыннан көңілсіздеу болып қайтты мен сөйлескен сөзін чай күйін айтып мұңаяды осы менің кедейлігім ау бай баласы болсам шоға сөзсіз қабыл етер ау әзілдесіп тұрып әбдірахман көңілін білдірсе шоға түсінбегенге салыныпты салған жерден бола қоймады деген мұнікі де тентектік қой қалтасынан бір бүктеген қағазды алды да мына қатты, шоғаға жазып отырмын менің ойым шоғамен көңіл қоссам алып қашып кету еді болмаса мың жылда есімбек маған қызым бермейді де және оған беретін менде малда жоқ не жауап қайтаратынын қайдан білейін деп күрсінді ажарында бір түрлі кейістік бар еді хатты ашып оқыды құдай берген өлеңді аясын ба ұзыннан ұзақ жазған екен түсте қойдан келгенде базарбайды шақырды алып қатты бердік жұға жауап жазса тоқтаусыз әкеп жеткізі әл есімде біздің үйдің сыртында бір кішкене көгал бар еді ауылға келген қонақтардың бәрі атарқандап шалғыны жапырылып тасталған көгалдың түстік жағында ыстықтан шыбындап жатқан қойлар бірен саран кісілер шыжыған ыстыққа қарамай қойларды құрттап жабағысын қырқып жатыр әбдірахман қайда кеткенде деп де жүрсем қойдың қотаның жел жағындағы шалғынға бауырын төсеп көгалдың ортасында жатыр қасына келіп батыр мұның не дедім қайтейін үйде отырғым келмеген соң жатқаным ғой деді бір түрлі қалың ойға шомып екі көзі елдің сыртында бірдемені күткен адам секілді не күткені белгілі базарбайдың келуі Шоғаның қатты қалай қарсы алары белгісіз бұрынғы қалпын істесе оқымастан жыртып тастайды оны әбдірақманың өзі де сезеді хат жіберуге е оқты болған соң мен демеп жібердім Үйткен ойында оңаша сөйлескенімде атаққа шыққан жігіт қой қат жазып көрсін онша терске кетпес деп зәйгүлдің айтқаны барды және бір сөзінің ретінде тентекжан осы бір жігітті аузынан тастамайды деп сездіріп еді әйел жанын әйел біледі оғай әрі сырлас женгесі бір амалын табар деп зәйгүлге сеніп едім әбдірахман көпке шейін үндемей жатты күн ыстық жұрттың бәрі көлеңкеде мен сөз бастадым. екен. Е, қайдан білейін деді күрсініп үміт аралас уайым көз жанарында ойнап тұрды біз орнымыздан тұра бергенде есімбектің ауыл жағынан жүгіре басып келе жатқан базарбай да көрінді әбдірахман дәйек тауып тұра алмады жақындаған сайын базарбайдың бет ажарына қараймыз арсалаңдап келіп жетіп етегінің қоншына бір жапырақ қағазды шығарып әбдірахманға берді қолы дірілдеп әбдірахман ашып оқыды құрметлі мырза әбдірахманға айтарымыз қатыңызды алдық пәлендей жауап бер алмаймыз айыпқа бұйырмаңыз деп жазушы шоға. әбдірахман тұнжырап отыра кетті баладан ауыз екі сұрай бастады үлкен үйінде отыр екен жеңешем шақырат деп далаға шақырып алып қатты ұстата беріп едім қағыңғыр мұның не деді оқысаң білесің деп едім бетіме қарап жымиып күлді де ашып оқыды сон соң қалтасына салып отауға барды Мен қалмай, қалмай қойдым үй қағыңғыр кетсейші жұрттың қатын тасып осы сен ақ мазамдалдың ғой деп тағы күлімсіреді бұрын қат берген да ашуланып жыртып бір екі күнге шейін маған қымыз бергізбей жүретін бұл жолы ондай ашу шақырмаған соң дәмеленіп әпеке жауап жазып берсейші Еш кімге сездірместен апарып берем деп жалындым кішкене отырды да осы қағазды жазып берді деді базарбай Қатында ашық жауап бермесе де баланың айтуынан мен шоғаның ыңғайын байқадым енді шоға құтылмайды дедім әбдірахманның ажары кірін-кірейін деді Қат жазысқан соң көп ұзамай ақ Чоға мен жақындасып кетті бірін бірі сүйгендігі сондай аз уақыт көрмесе ынтық болып өле жаздаушы едіекеуі де меннен сырын жасырмайды есімбектікіне қымыз ішуге қыдырып барсам чоға жайраңдап қоя береді оңаша жер болса сұрайтын әбдірахман жолдасың қайда дейді бір елде жата беру оңай ма еліне кетіп әбдірахман он шақты күн кешіксе шоға мазамдалады. нағып келмей жатыр хабарын білдің бе аман ба өзі деп әбдірахман мен шоғаның арасындағы сүйіспеншілік бірден бірге жайылып ел хабарланды жалпы жұрт пәлен демегенімен айнабай тыныш қалмады шоға мен әбдірахманның көңіл қосқан қалпын естігенде күзипа жылапты деп қатындар өсек қылып жүрді үміттеніп жүрген адамы мен менсінбей тастап кеткен соң айнабай не ғыларын білмей есімбекке хабар тигізіп қызы бұзылды мен бір түні кетейін деп жүр депті есімбектің үйші қабарланып, хабарланып талам талан Шуғаға не ғыла қойсын, таздың ашуын тырнадан алып базарбайды айдап шығарып жіберді мені үйінің маңайына жуытпады көптен көрші болған еледік. арамызға салқындық түсірме деп шалдар үгіттеп әбдірахманды жолынан тайдырмақ болды әбдірахман бәріне де шоға айныса малым жоқ егер шоға сөзінде тұратын болса не қиындық болса да көремін алмай тынбаймын деумен болды өй орысша шоқылған дінсіз неме көптің сөзін аяқ асты қылды ғой деп шалдар есімбектің жағында болды әбдірахманды қорғайтын кілең жастардың жататыны біздің үй жұртта да дін жоқ қой ақсақалдарға қарсы болған адамды үйіне сақтады деп менің басымды іске байлады есімбектің жоғалған атын мен ұрлады қылып бір бұзаулы сиырымды төлеуге әперді көп көп топырақ шашасың ба құдайдың салғанына көндікті отырдық көптің талқысы қиын ғой соңғы кездерде қорқытайын деді есімбектің балалары бірнеше боз балалар мен түн болса бізді аңдитын болды қолдарына түссе жоқ қылып жіберуі шексіз еді бұрынғыдан гөрі қатынау сирей бастап шұғаны сағынғанда әбдірахман өлең айтатын болды жаным сүйіп жарым деп сеніп едім құрбандыққа басымды беріп едім айтылған сөз уәде сертім үшін ат сабылтып шуға жан келіп едім бұрын жақын ауылын алыстады аңдып жүрген көп дұшпам қалыспады екеумізді ынтық екі жақта тағдырдың неге мұнша қарысқаны айнабай есімбекті құдыртқанымен қанағаттанбай әбдірахманды басқа жөнмен мүдіртуге кіріскен түріктерге жасырын ақша жинап жүр деп әбдірахманның үстінен арыз беріп жүр деген еміс еміс хабарды естіп шошынып жүрдік әбдірахман ойына еш нәрсе де алмады біздің үйде жатты да қойды ертеңді кеш азабы жұғаға қалай жолығу қалай сөйлесу бұрынғысындай қатын тасейтін базарбай да жоқ зәйгүлді екі бастан көре алмаймыз әй қиын ақ болды ау бір күні кешке жақын ауылдың сыртында белеске шығып отырдық бетіміз есімбектің ауылы жағында көз ұшында бұлдырап көрінген адамдардың әйел екенін ер екенін айыра алмаймыз есімбектің үйі ауылдың орталығында ол маңайда жүрген адам әбдірахманға шоға болып көрінеді екеумізде үн жоқ ол шоғаны мен зәйгүлді сағынамын Озама өрістегі сиырлар жыбырлап елге қайта бастады Жаппастардың маңайы лек лек болып түйемен толды ауыл іші ың жың дауыс маңыраған қой мөңіреген сиыр шұрқыраған жылқы ағытқан құлымдар ойнақтап шаң аспанға шықты бәрін де көрдік бәріне де көңіл бөлгім жоқ ой басқа әбдірахман сөз бастап адам бүгін қаталды мау?» деді не жазыпты сағындым депті үйінің ішінің бәрі де қарсы көрінеді қас көрінеді басым қатты ғой құтылудың амалы не депті қат жаздым кетейік дедім Қатты жіберетін адам табылмайды ғой анық уәдесін алсам ұзамай кетер едік біздің әңгімеміз аяқтала бергенде екі ауылдың ортасында ағытқан қалың жылқының арасынан жіңішке жолмен шаңдатып бір паратты шыға келді жүрісі қатты асығыс адам секілді арт жағында жалпаңдап шоқытып келе жатқан бір салт бар біз сөзді қойып арбалаға қарадық жақындаған сайын адам айқындалды біреуі орыс секілді менің жүрегім тас төбеме шықты қалтырап кеттім далада отырғанша үйге барайық деп едім жоқтан қорқасың ау деп әбдірахман күлді арбала ауылға төніп келіп біздің үйге бұрылды көшірде бір жас жігіт қатар отырған екеудің біреуі орыс е э, құдай ұрған шығар дедім әбдірахман да сұрланып кетті аяңдап үйге қарай жүрдік орыс қарғып түсіп осыма деген адамға ұқсап бізге қарсы тұра қалды әбдірахман Айда, кейін болысқа барамыз деді орыс стражник екен мойнында қылыш маңдайында жарқырауғы бар мені қайтесің деді әбдірахман мен білмеймін пристав шақырады қарсыласар дәрмен жоқ естен танық қалдық жалма жан атты жектіріп мен алып жүрмек болдым ауылдың сексендегі шалы сегіздегі баласына шейін жиылды бәрі де тамаша көрді е жұртта дін жоқ менің әжем менен мен үшін ботадай да, боздап жылап жүргенде айзы қанған адамша табалап масаттанып тұрғандар да болды есімді білген соң әбдірахманға біраз жолдас болдым ғой құдай білет қазақ баласына инедей қиянаты жоқ еді қадір білетін жұрт қайда иә сонымен күн батауылдан шықтық біздің де жеккеніміз пара делбені өзім ұстадым жол есімбектің ауылының үстінен басып жүреді қатты шыққан қарқымыз бен келіп қалдық Әбдірахманың екі көз ауылда алдымыздан жүз саржан жамасында есімбектің үйі тұр бірақ шоға көрінбейді кінай сүйіспендікте қиын ғой жаңа жеккен ат басымен алысады енді кішкене жүрсе өтіп те кетеміз бірақ өткіміз келмейді аттың басын тежей беремін кім білет, бұдан кессе әбдірахман шоғаны мәңгі көре алмас яки көрсе де біраз уақыт сағынуға тура келер деген ой елестеді бірімізге біріміз сөйлеспесек те біріміздің ойымызды екіншіміз біліп келеміз бұрын түнде барып жүргенде маңайынан жүргізбейтін есімбектің айу төбеттері үріп алдымыздан шықты есіктің алдында бірталай адам жағалап отыр көздері бізде әңгімені соғып отыр кім біледі бізді мазақ қылып отырма басына кимешек киген шұғаның үлкен жеңесі қараша үйдің белдеуіне байлап түйе сауып отыр үлкен үй мен отаудың арасында бәйбіше теңселіп жүр бәрі де маған қуанышты секілді көрінеді біздің кетіп бара жатқанымызға таңырқаған ешкім жоқ секілді ұсталып айдалатынын әлдеқашан бәрі де біліп қойған тәрізді бәрі де күліп тұр бәрі де бөсіп жүр бірақ шоға жоқ әбдірахман кенет айда деді. ат тоқтауға айналған екен деребені жиыңқырап ұстап айдай бергенімде ауылдың сырт жағындағы құдықтан келе жатқан екі әйел көрінді біреуі шоға япырмай жаман қуандым көзімнен жас шығып кетті қатарласып келгенімізде бізді танып екеуі состиіп тұра қалды зәйгүлдің иығында челек, шоға жанында бос еріп келе жатыр екен әбдірахман арбадан қарғып түсіп жүгірді япырмай қайда барасыңдар деді шоға. болысқа айдап барады деді әбдірахман шұғаның көзінен жас мөлдіріп қоя берді арбаның үстіндегі мен де еріксіз жыладым Зайгүл, шіркін қорқақтау еді жалтаң жалтаң қарады да ойбай ау тентекжан ау жүр жүр ауылдың адамдары жүгіріп келеді деп челегін жерден көтеріп ақ алды айырылмай амал жоқ екенін екеуі де сезді бірінің көзіне бір қарап қатты да қалды арт жағымыз айға, ұйғай боқтау жүгірген адамның аяғының дыбысы алдымызда біраз жер барып тоқтап бізді күтіп ыстражник ойбай салып жатыр әбдірахман қош деді теңселіп арбаға келіп мінді көзінің жасы мөлдіреп Бағып бетін жоып кетті біз атты айдай бергенде қарлыққан дауыспен қош қалқам қош қалқам деп чуға, кемсен, деп жылап отыра кетті әбдірахманды пристап туан қалып кетті мен жылап жылап қайттым. жанымда жоғаға тапсыр деген қаты бар елге келгеніме бес алты күн болса да ретін тауып бере алмадым біз елден кететін күні кешке жақын далада сөйлескенді шам көріп есімбек шоғаны жаман сөгіп Ағаларды да қатаңдық қылған білем содан бері шұға жылауда пен жұмысы жоқ десіп жүрді бірер күннен соң ұға ауру екен төсек тартып жатып қалыпты деген естідім ауыл арасы жақын болғанымен бұрынғыдай барып сөйлесетін күн жоқ жасырынып жүріп әбдірахманның қатын оғаға зорға пырдым шоға шын ауруға айналған соң есімбек жұмсайын деді бақсы бәлігер алдырып ем қылып еді жазылмады науқасы күннен күнгі үдеп есінен танып сандырақтауға айналған сандырақтағандағы айтатыны болған. Бұл бұлғақтап өскен жалғыз қыз былай болған соң бәйбіше үйінің ішін үгіттеп шоғаны өлімнен құтқармақ болады оның емі әбдірахманды ел болып ақтап алып той қылып екі жасты қосу балаға деген мейірбаншылық есімбекке мынадай істі еріксіз істетпек болады ағайын туғандармен ақылдасып болыстан өтініп әбдірахманды қайтартпақ болды мұның теріс деп есімбекке ешкім де айта Мағанда еркіншілік болуға айналды шоға шақырады деп бір күні есімбектің түйешісі келді төбем көкке тигендей болып қуандым келдім үлкен үйінде кілемнің іргесін түргізіп шоға жатыр екен маған көзі түсіп кетіп қаықты қарағым деп чешесі бетін сүйіп шоғаның көзіндегі жасты орамалмен сүртіп алды жылама қарағым бір сенің ығың әкеңнен естімеген сөзім жоқ қайтейін қарғам билік менің қолымда болса бұл үйге түсірмедің. иә түспес пе де қамықты үйде басқа адам жоқ еді жоға шешесіне әже деді ау шырағым мені оңаша Қалдыр қалдырайын қарғам қалдырайын деп бәйбіше шығып кетті мен жоғаға жақындадым Жайын қалай тәуірмісің дедім тәуір емеспін деді көзіме көзі түсіп кетіп қамыққандай болды тәуір емеспін тәуір болуды да тілемеймін де сәлем айт деп жылап қоя берді жастығының астында орамал мен көзін сүрді тірі Кө бірақ мен тығылған жасқа булығып сөзін айта алмады есте қалған біреу бар секілді еді айтпақшы қонақтарға ермек болсын деді аяғын қырап отырып сөз бастады баяғыда бір бай болыпты дейді жылқысы өте көп болса керек бір үйір қасқыр ішінде бір басшысы қашып жатқан күйі жандағыларға, қандай ат келеді екен қараңдар деп көк келет депті жанындағы қасқырлар сонда басшы қасқыр тұрып көк келе жатса тау мен тасқа қашыңдар табаны тез тілініп мамырлап қалар депті тау мен тастың арасымен біраз қашып барған соң тағы қаратса шұбар келе жатқанын айтады шұбар болса күннің астына қарай қашыңдар көз талып қуалмас алмас деп бірсыпыра шапқан соң тағы сұрапты құлат келе жатыр десіпті сонда қасқырдың бастығы тұра қалып болмады болмады құлат келсе құлатар бәрімізді де сұлатар енді топтарыңды жазып не көрсеңдер де бет бетіңмен көріңдер деген екен дейді үй иесі ертегісін аяқтап дұрыс па дегендей бізге қарады менің жарымдағы жолдасым молданың өкшесі қисық деген адам күнәлі болады мыс дейтіннің бірі болғандықтан үй иесінің ертегісін шын ықыласымен тыңдап жарықтық құламал қасиетті болады екен ау деп қозғалып қойды Ат жел өкпелеу сөзге кіріспей қалмайтынның біреді, еді құлаттың әңгімесіне ол да бірдемені жалғастырғысы келді бір екі үй иесіне қарап айтайын десе ол тер әңгімесіне кіріп қыңыр жақтап өзімізді айналдырды япырмай биылғы құлатты тек тектің саттың ау мен сатпа дегенде тіл алдың ба деп жолдасым кейіген тәрізденді Сат басқа амал болмады ғой әжем қайтқанда тәрекейіне жақпардан азырақ ақша алып жұмсап едім екі күннің бірінде сұрап жанымды жағадан алды содан қысылғаннан сатып едім құлаттың үй иесі мақтаған көк сиырдың әңгімесі біткен кезде бәйбіше бөлме жақтан самауырын келіп, бағанның қасына орнатты құманшыны самауырын төбесіндегі кәмперкеге орната бергенде құманшы аунап кетті ішіндегі шай самауырының оттығына төгілді жайнап тұрған шоқ быж етіп буы түтіні төбеге шапшыды әдірәм қалғыр қараң қалғыр деп қатын құманшаны ұстап алды й атаң әнәлет, деді байы. Сен ақ күйдіріп болдың ау кісі де кетер үйде шағаларымыз. Көзін алартып қатынына байы сандалмашы деген тәрізденіп қабағын түйіп байына қатыны қарады екеуінің де көзқарастары ұзамай бір төбелес жаңжалдың барлығын еріксіз сездірді түйебай біздің ауылдың жайлауы қоржын томар дейтін жер қоржын томар екі жағы қоржын секілді бүйірлі ортасы үзіліс шапшық томардың ортасы құрақты көл біздің ауыл ылғи күн шығыс жағында отырады ауыл отырған жағында томардың кезеңі бар Балашаға күнізін сол суатқа суға түсіп ішіміздегі бойжаңдарымыз орталықтағы құраққа да барады ел жаңа көшіп келген кез әзірде құрақтың ішінде ескі қамыстардан судың бетіне жинап үйіп шағала жұмыртқа салды өзіме тете ағам бар менен екі үш жас үлкен болғанымен менің бойым оныкінен алас емес суға түскенде көбінде соған ілесіп қамысқа барам. жалтыр таяздап сала берді қыз іздейміз кей жерлерде су бетінде қалқыған ұя шағып тастаған жұмыртқаның қабықтары кездеседі балапанын шығарып әкеткен ғой дейміз кей кездерде ырысымыз жеңсе қалқыған ұяның үстінен тап тарғыл болып жатқан шағаланың кішкене сопақ жұмыртқасы кездеседі ел биыл жайлауға соңырақ көшіп келген екі үш күннен бері қоржын томарды аралап бітірдік мәз жұмыртқа тапқамыз жоқ Қоржын томардың күн батыс жағындағы өзектің аңғарында қарақоға дейтін кішірек көл бар қарақоғаның суы таяз қоғасының арасы түйенің өркөшіндей бұйраланып жатқан томар сол томарларға шүрегей үйректер жұмыртқа салады басқа үйректерден кенже салатын болғандықтан үйдің жұмыртқасы ел жайлауға қанша кешігіп келсе де уыз болады талай аралап алғанымыз бар томардың қуысына салып бетін шөппен бүркеп кетеді екен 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 бүркеп